Это как у нас дальше будет? Да. Следующий. Да. Типа такой. Уже в конце цифры увидите, аллахтая. Да. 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 Бахана басала дать и личик не сука сжир ледина. Уважаемые участники, просто хотела напомнить. Прямой эфир. В прямом эфире наша конференция идет на нашем официальном канале YouTube. Ссылку на наш официальный канал, на прямой эфир можете получить в Инстаграме, тоже в сторис у нас стоит она. То есть можете тоже посмотреть там. Сейчас мне скажут, когда стартует наш прямой эфир. Я вам дам знать.
Уважаемые участники, прямой эфир подключен, я думаю, можем начинать. Құрметті әріптестер, баршаларыңызға қайырлы күн. Құрметті бүгінгі шараға қатысушы ханымдар мен мырзалар. Бүгін алдын жоспарлағанымыздай Сулейман Демирел университетінің жоғарғы оқу орнынан кейінгі бағдарламаларының ашық есігі күні өтетін болады. Сіздерге бүгінгі шараны бастау үшін бастамас бұрын бүгінгі бағдарламамен қысқаша таныстырып өтейін. Бүгінгі бағдарламаны бүгінгі шараны Сулейман Демирел университетінің оқу ісі жөнінен бойынша ректоры Андрей Мырза бастайтын болады. Одан әрі факультеттердің қысқаша презентациясы болады, яғни сіздерге қатысты қызықтыратын факультетті таңдау мақсатында. Одан әрі кешендік тестке қалай дайындалу керек, қай кезде ақпарат жасау керек деген сияқты сұрақтармен біздің admission department басшысы Сарсенова Динара ханым сіздердің сұрақтарыңызға жауап беріп ақпараттандыратын болады сол бағытта. Одан әрі төрт факультет жеке-жеке өздерінің бағдарламалары жайында толығырақ ақпаратпен сіздерді презентация арқылы таныстыратын болады. Енді келесі сөзді Андрей Мырзаға беріп бүгінгі шараны бастауға рұқсат етіңіздер. Андрей Мырза, рұқсат болса. Саламатсыз ба? Рахмет, Әлібек Мырза. Қош келдіңіз, бәріңіз. Енді бізде магистратура бағдарламалар бойынша өзгерістер болып жатыр. Біз жаңа бағдарламалар енгізіп жатырмыз. Неше түрлі адамдармен келісіп, программалар жасап, біз өзгеріс енгізуге тырысып жатырмыз. Қазір таңда сол финтех бағдарлама сияқты, дата сайенс сияқты нелер компаниялар бірлесе отырып бағдарлама жасап жатырмыз. Соларды бүгін танысатын болатын шығар, әріптестер танысады. Сол, мен айтарым, біздің университетте енді магистратурды сапалы болу және жақсы бір эксперттер келіп сабақ беруді қалаймыз, соған жұмыс жасаймыз, соған тырысамыз. Сол үшін әріптестеріміз жұмыс істейді және дайындайды және бағдарламаларды соған сай қазіргі таңда тренд не болып жатқан нәрсе болса, соған сай дайындық жасап ұсынады. Соған енді сұрақтарыңыз болса, қазір әріптестер презентация жасап айтады. Сіз де олардан да сұрақ қойыңызды сұраймын. Енді біздің университеттен қандай қолдау керек болса, біз қолдаймыз. Және де сізді бізде күтеміз. Рахмет, Әлібек Мырза. Сұрақтар болса, мен қысқа айтсам болады. Құрметті бүгінгі шараға қатысушылар, сұрақтар болса, сіздер әрдайым қоюға мүмкіншіліктеріңіз бар екенін жайында естеріңізге түсіргім келеді. Жалпы бізде бағдарлама бойынша келесі атқарылатын бөлігі ол презентация болмақ, яғни бағана айтып өткенінде Андрей Мазана тағы да рахмет айтқым келеді, және келесі біздің бөлікке көшейік. Мен келесі презентациямен бөліскім келеді. Яғни қазір барлықтарыңыз білетіндей әлемде үлкен өзгерістер байқалуда, яғни үлкен жаһандық кризистерге тап болып отырмыз. Пандемияны ескермегенде басқа да геосаяси өзгерістер болып жатыр. Сонда американдық зерттеулердің нәтижесіне келер болсақ, осындай үлкен күрделі өзгерістерге келген кезде адамдар өздерінің білімдерін нығайтуға үлкен көңіл бөлетіні сондай баршаға белгілі жағдай. Осы орайда Сулейман Демирел университеті өзінің магистратура бағдарламаларына ерекше көңіл бөліп, оларды қазіргі уақытта дамытуға үлкен көңіл бөлуде. Қазіргі уақытта кампуста арнайы технопарк жұмыс жасауда. Елдің алдыңғы қатарлы қаржылық институттармен, атап айтқанда халық банкпен сондай бірлескен
халық академиясы, сондай хаб құрып отыр. Оның барлығы, яғни біздің басқа да сондай техникалық базамыз, сондай студенттердің қолданылуына мүмкіншілік береді. Бүгінде Сулейман Демирел университетінде 15-тен аса сондай бағдарлама бар, магистр бағдарламасы 15-тен аса деген себебім. 15 бағдарламаға қатысты алдағы жылы біз ашуды жоспарлап отқан сондай бағдарламалар да бар. Олардың бірі MBA in Health Administration мектебіне қатысты сондай MBA бағдарлама, яғни медициналық тарапта қазіргі уақытта университет өзінің өрісін кеңейтуде. Айтқан өзіндей, оған дейін 4 факультет жұмыс жасауда, яғни құқық және әлеуметтік ғылымдар факультеті, оның ішінде журналистика бағдарламасы да бар. Журналистикаға қолайлы студенттерге жұмыс жасауы мақсатында арнайы сондай студия құрылды. Осы студия қазіргі уақытта біздің заманауи стандарттарға сай болу үшін үлкен жөндеу жұмыстарынан өтті. Одан кейін келесі факультет біздің үлкен факультеттердің бірі, ол инженерлік факультет. Инженерлік факультеттердің түлектері қазіргі уақытта әлемнің дамыған компанияларымен жұмыс жасап жатқанын қуана ескереміз. Сіздер өздеріңізде білетін боласыздар бұл жайында. Енді педагогикалық және гуманитарлық ғылымдар факультеті қазір еліміздегі болып жатқан саясатқа сәйкес білікті мұғалімдер бойынша кадрлар даярлануда. Бұл біздің елдің бір үлкен мақсаты, себебі адам капиталын дамыту ол тікелей білікті мұғалімдерге байланысты болады. Осы орайда бұл факультеттің де жұмысы біздегі негізгі бақылаудағы назардағы факультеттердің бірі. Бизнес факультетінде қазіргі сондай инновациялық жаңа сондай өзгерістер барлығын ескере отырып сондай әлемдік партнерлармен, яғни серіктестермен бірге программалар құрылуда. Алдыңғы жылы финтех бағдарламасы басталған болатын. Бизнес мектебінің шеңберінде ол бағдарламаны құру аясында Гонконг университет пен Дубай SPJ университеттерінің тәжірибелері ескерілді. Курикулум даярлауда олардың сондай ұсыныстарын ескерген болатын. Жалпы 4 факультет туралы қысқаша ақпарат осы. Сіздерге қай факультет қызықты болды, соны өздеріңізге енді қазір шешім қабылдаған шығарсыздар. Қазіргі уақытта келесі біздің бағдарламамызға сәйкес Динара ханым, яғни Admission Office Department басшысы, сіздерге кешендік тест жайында айтатын болады. Ол кісінің сіздерге жеткізген сондай ақпаратынан соң сіздер комментарий бағытындағы сілтемелер арқылы өздеріңізге қызық болған факультет сілтемесіне өтіп, олармен ары қарай сұхбат құрып, өздеріңізге қызықты болған сұрақтар жайында сұрай аласыздар. Ол жерде контакт бөлісін белгіленген, яғни сіздермен жұмыс жасайтын адам барлығымен танысуға, сонда сөйлесуге мүмкіншілік болады. Рахмет, назарларыңызға. Динара ханым, сізге сөз берсек. Бізде Динара ханым техникалық ақауларға байланысты қазір бізді естіп тұрған жоқ сияқты. Дегенмен бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Құрметті бүгінгі шараға қатысушы әлеуетті магистранттар,
бізде егер сұрақ болатын болса, қазіргі Динара ханымның қосылуына дейін осы сәтті пайдаланып, сұрақтарыңызды қойып отырсаңыздар болады. Оған қуана жауап беретін боламыз. Бүгінгі шарада төрт факультеттің де сондай магистратура директорлары қатысып отыр. Сіздердің сұрақтарыңызға ол кісілер жауап беретін болады. Қазір Динара ханым болғанша. Қазір Динара ханым қосылатын болады. Сіздерде қандай да бір сұрақтар болса, сіздер сұрақтарыңызға болады. Комментарий жақсы жазсаңыздар да болады. Мына жақта Балжан деген сізден сұрақ келген екен. Магистратураға қай уақыттарда тапсыруға болады? Балжан ханым, сіздің сұрағыңызға рахмет. Қазіргі уақытта оған жауап беретін боламыз. Негізі жылда магистратураға, яғни шілде айында орын алады, ал оған тіркелу маусымда көбінесе болады. Бұл жылда білім және ғылым министрлігі әдеттегі сондай өзінің ұстанымында болып, олай жалғасатын болады деген ойдан қосымша және толығырақ Динара ханым бұл сұраққа жауап береді деп ойлаймын. Тағы да сұрақтар болса, сіздерге Леген, мен де қосып өтсем мынау қай уақытта тапсыруға болады деп сұрап жатыр ғой Балжан ханым, тағы да мен де бір екі ауыз айтып өтсем бола ма? Мына жерде тағы сұрақ бар екен, сіз жауап бергіңіз келіп жатыр ма, Дархан мырза? Аха, жақсы. Иә, жауап берсеңіз. Айта берейін ба? Иә, Балжан ханым, негізі бізде жаздың күні басталады құжаттар қабылдау. Бірінші қабылдамастан бұрын КТА деген комплексное тестирование бар, оны тапсыру керек. Ол бізде әдетте 15 июль мен 10 август арасы болады. Сол кезде қазір биыл ол даталар өзгере ма, өзгермейді ма, біз нақты айта алмаймыз. Қазір Динара ханым қосылған кезде нақты айтады. Былтырғы тәжірибемен мен сізбен бөлісіп жатырмын. Былтырғы тәжірибе бойынша осылай. Қандай құжаттар десеңіздер, егер ол жақта диплом, негізі жеке куәлік, бакалаврдың дипломы, сосын 075 деген, қазір бұрынғы 086 медициналық справкасы керек, және суреттеріңіз, сол құжаттар. Жақсы, Алеке, басқа тағы сұрақтар болса, немесе қазір кейін біз жеке шығамыз ғой, сол жақта да жауап береміз. Магистратура онлайн бола ма, офлайн ба? Азатжан, рахмет сұрағыңызға. Магистратура негізі онлайн жүреді, бірақ біз емтихандар офлайн форматта болады. Әр факультеттің өзіне сай, спецификасына сай өзгерістер бар, оны жеке сіздер кейін сөйлесесіздер, жеке шыққанда. Қазір осы неден кейін біз жеке секция жасаймыз сол кезде. Естілді ма? Иә, рахмет. Ал тестті біз қай жақта тапсырамыз? Университеттің өзінде ме, жоқ? Қай жерде белгілейді, сол жерде ма? Орын алатын болады. Мұнда сұрақтар жазылған екен. Магистратураға грант ойнатылады ма? Немесе қандай да бір жеңілдіктер ұтып алу мүмкіндігі болады ма?
Бұл сұрақты Жанғали деген кісі қойған екен. Жанғали мырза, сұрағыңызға рахмет. Жалпы магистратураға сондай гранттарға еркелетін болсақ, жылда білім және ғылым министрлігі бекіткен сондай мемлекеттік гранттар бар. Олар бізде қазіргі уақытта егер бизнес мектебіне келетін болсақ, менеджмент және экономика мамандықтарына қарастырылған. Сонымен қатар педагогикалық факультетке келетін болсақ, онда да бір қатар гранттар бар. Әзірге грант саны белгісіз, себебі ол нәрсе министрлік тарапынан бекітілген жоқ. Жалпы осындай екі аталған үш мамандық бойынша бізде жылда мемлекеттік грантты жеңіп, біздің университетті таңдап, студенттерді бекітеді сол бағыттар бойынша. Егер мен кейбір мамандықтарға грант бар екенін айтпаған болсам, бүгінгі жиналысқа кездесуге қатысып отырған директорлар мені толықтырып кетсе. Директорлар ешқандай қосары жоқ екеніне қарағанда, осы аталған үш бағдарлама бойынша гранттар бар көрінеді. Дегенмен сіздер хабарда болыңыздар, егер қандай да бір жаңа тулар немесе үздігің ішкі гранттары бөлінетін болса, осы жылы біз міндетті түрде оны сіздерге бөлісетін боламыз. Солармен, яғни сіздердің электронды адрестеріңізге немесе біздің үзу кезі Инстаграм және Фейсбуктағы парақшаларымызда, сонымен қатар үзу еду кезі веб-сайтымызда осы ақпараттар қамтылатын болады. Мен комментарий ашайын, сұрақтар бар сияқты. Шетелдік стажировкалады ма қай мемлекеттерде? Бұл енді әр бағдарламаның өзінің сондай шетелдік алдын айтып өткенде серіктестері бар. Оған дейін мен финтехке қатысты сондай. Ол қысқаша, яғни ондай детальная информация дейді, толығырақ ақпаратты сіздер қазір факультеттерге бөлінген кезде әр факультеттердің өзінен сұрайтын болады. Қазір құрметті бүгінгі шараға қатысушылар, қазір Динара ханым байланысқа шықты, яғни біздің Admission Department басшысы. Техникалық ахуалдарға байланысты ол кісі қосылуы шегерілген болатын, қазір қосып, өзіне арнайы сіздерге дайындаған презентациясымен бөлісіп, кешендік тестілеуге және магистратураға түсуге қатысты ақпаратпен бөлісетін болады. Оған дейін сіздер өздеріңіз сұрақтарыңызды сондай жинақтап дайындап отыруға сондай бір мүмкіншілік бар. Динара ханым қосылды. Динара ханым. Құрметті біздің Сулейман Демирель университетінде Admission Department басшысы.
Динара ханым, біз сізді көргенімізге қуаныштымыз. Асыға күтіп отқан болатынбыз. Қош келдіңіз бүгінгі біздің кездесуге. Сіздің презентацияңызды. Сәлеметсіздер ме? Мен де қосылғаныма өте қуаныштымын. Кешіктіргеніме. Сіздерге презентация көрініп тұр ма? Құрметті қатысушылар. Иә. Иә, көрініп тұр. Керемет. Динара ханым, енді келесі сөзді сізге бергім келеді. Динара ханым, бізді естіп тұрсыз ба? Яғни бұл қазір. Динара ханым, қабылдау компаниясы жайында айтып, сіздер презентацияны көріп отырсыз ба? Сіз естілмей тұрсыз, Динара ханым. Енді қосылды мені. Құрметті білімгерлер, құрметті талапкерлер, қабылдау компаниясы ЭСТУ-да биылғы жылы магистратура үшін бірінші маусыммен 15 шілде аралығында онлайн құжат қабылдауға дайын боламыз. Осы ретте құжат қабылдау қалай өтеді деген сұрақ. Құжат қабылдау бұл тест-центр KZ сайты арқылы немесе АП тестцентр app.testcenter.kz онлайн платформасы арқылы тіркелуге болады. Бұл жаққа Face ID арқылы өзіңіздің иініңізді арқылы көрсетіп, өздеріңіз тіркеле аласыздар. Екінші ретте енді магистратура кешенді тестілеу болады. Бұл 20 шілде мен 10 тамыз аралығында жүреді. Бір ерекшелік, бұл уақытта өзіңіз қай қалада боласыз. Мүмкін сіз іс сапармен немесе демалу уақыты ғой, енді жаз уақыты. Іс сапармен болған жағдайда, сол іс сапарда болатын қалаңызда кешенді тестті өтуге мүмкіндік болады. Мысалы, Алматыда тұрады, Нұрсұлтан қаласында кешенді тестті өтуге болады. Немесе Атырауда тұрады, іс сапармен Алматыға келді, Алматы қаласында 20 шілде мен 10 тамыз аралығында осы ретте кешенді тестілеуге өтуге болады. Сондықтан тіркелу кезінде өздеріңіздің жақты физикалық тұрғыда қайда боласыз, 20 шілде мен 10 тамыз аралығында сол уақытты, сол қаланы таңдап көрсетуіңізді сұраймыз. Ары қарай енді өте оңай, 10 тамызға дейін сіздер кешенді тестілеуді жемісті түрде өткен жағдайда енді грант конкурсына қатысуға болады. Грант конкурсына қатысу үшін ең кемі 75 балл алу керек.
Ақылы негізде түсу үшін 50 балдан асқаны дұрыс болады. Бұл туралы біз тағы да ары қарай айтатын боламыз. Бұл жақта енді докторантурада туралы да өтініштер бар. Бұны өздеріңіз біздің өзекті сайттағы ақпараттардан көріп отырмызға болады. Келесі слайдта бізде... Келесі слайдта бізде құжат қабылдау және онлайн емтихан. Онлайн емтихан бұл жақта бір компьютер, екі бейне бақылау камерасы және бір тестілеу жүйесі арқылы жүреді. Яғни сіздер тестілеу орталықтарына барып, сол жақта тестілеуді жүргізесіздер. Онлайн деген бұл жақта үйде отырып жазу емес, онлайнды тестілеу кешеніне барып жазу керек болады. Дегенмен жаңа айтып кеттік, қаланы, өтетін қаланы, өздеріңіз ыңғайлы қаланы таңдауға болады. Ары қарай грантқа құжат тапсыруда онлайн жүреді, және онлайн құжат тіркеу біздің Enroll, ESDO, EDU, KZ сайтында өткізуге болады. Дегенмен Қазақстан Республикасы министрлігінің шарттары бойынша құжаттарды тіркелген кезде нақты өткізу керек. Бұл жақта әкелеміз бе, уақыт кетеді, дегенмен тамыз айы, жұмыста да басқа шаруалар бар деген сияқты сұрақтарыңыз болатын болса, курьер почта арқылы бізге жеткізуіңізді ғана сұраймыз. Enroll, ESDO, EDU, KZ сайты бұл нағыз тіркелуге арналған біздің өз жобамыз. Бұл жақта келісім шартты да, және өзіңізге қажетті жеке материалдарды да тіркеп, жүктеп көрсетуіңізге мүмкіндік туады. Келесі слайдымыз бойынша қандай сабақтар тапсырамыз деген сұрақтар туы мүмкін. Жалпы емтиханға, магистратураға емтихан тапсыру барысында 4 сабақты тапсырады. Оның ішінде ғылыми педагогикалық магистратураға тапсыру кезінде 4 сабақ міндетті болады. Ал бейіндік магистратураға тапсыру үшін бұл 3 сабақ міндетті, ол жақта шет тілі болмайды. Шет тілі ғылыми педагогикалық магистратураға түсетіндердің бәріне міндетті болады. Және бәріне міндетті сабақтың бірі, пәннің бірі бұл логикалық және математикалық сұрақтардың жиынтығынан тұратын оқу сауаттылығына, оқуға тест готовности обучения, оқуға дайындық тесті деген болады. Бұл жақта логикалық және математикалық сұрақтар болуы мүмкін. Одан кейін таңдаған өзіңіздің магистратураға түсетін мамандығыңызға байланысты біз мына жаққа пәндерді шығарып қойдық. Қандай пәнді таңдауыңыз жүреді? Мысалы, журналистикаға мамандығына түсетін болсаңыз, бұл Қазақстан қазақ журналистиканың тарихы мен жанровой формы деген екінші бейіндік пәнді тапсыруға болады. Ал мысалы, экономикаға тапсыратын болсаңыз, экономикалық теория мен макроэкономиканы тапсыруға болады. Ал математика мұғалімдерін дайындау мамандығына түсер болсаңыз, онда математика және математика пәнін берудің методикасы, әдістемесі деген сабақтарды тапсыруға болады. Сондықтан үшінші, төртінші сабақ бұл ретте әр мамандықтың ерекшелігіне байланысты өзгеріп отырады. Ал шет тілі және жаңағы логикалық математикалық сұрақтар бұл бәріне міндетті түрде болады. Бейіндік магистратураға түсетін кезде шет тілін тапсырмауға мүмкіндік болады. Біздің келесі слайдымыз енді мен жаңа қайтып келеміз дедім. Бұл жақта грантқа түсу үшін ең кемі 75 балдан аз алмау керек болады. Және магистратураға ақылы негізде түсу шекті балы бұл 50 балдан аз болмау керек болады. Магистратураға былтырғы жылы алдымыздағы 3 жыл 21-22, 22-23 және 23-24 3 жыл көлеміне гранттардың саны министрлік жариялап қойған болатын. Осы ретте математика біздегі бар мамандықтар бойынша, математика мұғалімдерін даярлау бойынша 400 грант бөлінген, физика мұғалімдерін даярлау бойынша 400 грант, қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімдерін дайындау бойынша 120 грант,
шет тілі мұғалімдерін даярлау бойынша 200 грант және барлығын көріп отырсыздар. Ең көп мамандық бұл ақпараттық технологиялар бойынша 900 грант шамасында бөлінген. Енді менеджментте 200 грант, журналистикаға 100 грант, экономикаға 110, құқыққа 125 және математика статистика мамандығына 200 гранттай бөлінген. Осы ретте айтатын кезе, бұл айтылған гранттардың әрқайсын өздеріңіз жеңіп алуларыңызға өте көп мүмкіндіктер бар. Енді шекті балдарды жаңа кеше алдында айтып кеттік. Құжат қабылдау кезінде шекті бал грантқа 75-ден басталады жоғары қарай, және ақылы негізде 50-ден ары қарай жоғары жүреді. Енді келесі слайд. Докторантураға бір сөзбен ғана айтып кетейін. Енді бұл жақтағы бүгінгі негізгі аудитория магистратура болар. Дегенмен докторантураны бір емес екі магистратураны бізде оқыған адамдар үшінші магистратураға түсіп жатады. Бұл жақта құжат қабылдау 3 шілде мен 3 тамыз аралығында болады. Емтихандар ЭСДУ-да офлайн 04-08-20-08 аралығында, және офлайн тіркеу болады магистратура қарағанда. Онлайн тіркеле салмайды докторантурада, магистратураға түсу сіздер үшін өте оңайлатылған соңғы жылдары, онлайн тіркелесіздер, ал докторантурада бұл жақта құжаттарды, содан кейін мақалаларды тексеру процестері болатындықтан құжаттарды офлайн өткізеді, дегенмен емтихан бұл жерде де онлайн жүретін, естеріңізге сала кеткім келеді. Келесі слайд бойынша бізде келісім шарт. Енді сіздердің ыңғайлықтарыңыз үшін, сіздерге оқуға түсу және оқу процестері өте ыңғайлы болу үшін бізде келісім шартты онлайн да офлайн да толтыруға мүмкіндік болады. Жалпы магистратураға тіркелу процесі, мынау зачисление дейміз ғой, құжаттарды әкеліп оқуға жалпы тіркелу процесі 28 тамызға дейін жүретін болғандықтан біздің Enroll ESDU EDU KZ сайты арқылы онлайн келісім шарт толтыруға болады, немесе офлайн бізде қабылдау комиссиясында келісім шартты толтыруға мүмкіндік болады. Менде негізгі осындай ақпараттар даталары бойынша, немесе тағы да сабақтар реті бойынша сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Және тағы да бір сұрақ, 75 балл деген қалай болады деген. 75 балдың ішінің өзінде шекті балдары жеке-жеке қарастырылуы мүмкін. Мысалы, ағылшын тілінде шекті бал 25-тен кем болмау керек. Және бұл ретте тағы да айта кететін нәрсе, егер сіз бұрын IELTS немесе TOEFL сияқты халықаралық белгілі сертификаттарымыз бар болса, олар міндетті түрде ескеріледі. Ол жақта ағылшын тілін тапсырмауға сіздерге мүмкіндік туады, ол ескеріледі міндетті түрде. Және мысалы, бакалавриатта IELTS академик 6-дан басталатын болса, ал магистратурада IELTS шекті мөлшері 5-те 5-тен басталады. Сондықтан магистратура қазіргі жағдайда түсу жалпы бакалавриатқа түсуден де оңайлатылып қойылғанға ұқсайды. Енді белгілі бір себептермен басқа да Қазақстанда болмай қалған жағдайда, немесе басқа да белгілі бір себептермен жаз айында тапсыра алмай қалсаңыз, ол жағдайда былтырғы жылдан бастап ерекшелік министрліктің жалпы рұқсаты бойынша біз қабылдауды қыста да жүргіземіз. Бұл жақта қараша айының бірінен бастап қабылдау жүргізіледі. Қараша айының бірінен басталған қабылдау желтоқсан айының 15-ін дейін жүргізеді. Бұл даталардың бәрін сіздер жаңағы екінші слайдта көріп шықтыңыздар. Олардың бәрі көрсетілген, олар бөлінеді және қазір кредиттік жүйе бойынша өздеріңіз жазда оқып, немесе екінші семестрдің сабақтарын таңдап оқуларыңызға мүмкіндік туады. Сондықтан қазір барлық мүмкіндік бар. Жазда бастап оқысаңыз да магистратураға түсіп, немесе жазда түсе алмаған жағдайда күз мезгілінде түсіп оқысаңыз да, сіздер ары қарай оқуларыңызды еркін түрде жалғастырасыз. Бұған кредиттік жүйе де әсер етеді, және тестілеу жүйесі де сіздерге осындай мүмкіндікті беріп отыр. Сұрақтарыңыз болса, мен жауап берейін. Әділбек ағай,
чатты қарап қояйын ба? Динара ханым, рахмет сіздің осы түсінікті тілде жеткізген ақпаратыңыз үшін. Біздің қатысушыларға сіздің бөліскен ақпаратыңыз түсінікті болды деп ойлаймын. Сондай үміттемін. Және қатысушыларды ашық болуға, кез келген қызықты болған сұрақтарды еркін түрде қоюға шақырамын. Магистратураға түсетін кезде. Сұрақтар. Сұрақтар дәлелді. Сол ссылкаға кіре берсек, ол жақта басталған жоқ. Факультет бойынша басталған жоқ, осы тарап қазір. Кеткеннен кейін, иә? Жарайды. Мына жақта сұрақ бар екен, Әлібек ағай. Мне сказали магистратуру иноплатную, проходной балл 75, у меня профессия иностранные языки день. Жок, иноплатная проходной балл у нас 50 баллов, это прямо законодательно установлено. Либо магистратура енді бакалаврдан аймашылығы бар, қай жағынан қарағанда, біліммен қатар ол жерде енді нетворк деп айтады, университет деген ол бір үлкен қауымдастық. Қазіргі кезде елімізде ондай бірнеше университеттер бар, үлкен қауымдастығы бар. Солардың бірі ізу деп санайтын болсақ, сондай әлеуметтік дамуға мүмкіндіктер бар екенін де сондай тоқталып кетуге болады алдағы секцияда. Қазір егер жалпы сондай сұрақтарыңыз болмаса, магистратураға түсуге деген сияқты балдарға қатысты, яғни қабылдау компаниясына қатысты сұрақтарыңыз болмайтын болса, қазіргі келесі сұрақтар сондай факультеттерге қатысты болса, келесі секцияны бастауға сондай болады. Мында комментарийде сұрақтар бар екен, сол сұрақтарға тоқталып кетіп, біздің бағдарламамызға сәйкес келесі секцияға сұрақ, получается на грант можно поступить два раза. Подавать в июле и в ноябре, определяться только в июле. Бұл сұраққа Динара ханым жауап берген дұрыс сұрақ болар. Мені естіп отырсыздар ғой, иә? Менде жауап бұл жақта. Апай, дауысын көресің. Жауап бұл жақта грантқа екі рет түсуге болады. Жаз айларында және күзде қараша желтоқсан айында екі рет түсуге болады. Дегенмен, бұны енді сәл қарастыруларымыз керек, күз айларында кейбір мамандықтарға гранттар болмауы мүмкін. Былтыр өкінішке орай келді, физика мамандығына бізде тапсырып өте керемет 109-120 алған балды талапкерлер келді, 120 деген балмен грантқа түсеміз деп, өкінішке орай физика мамандығына ол кезде грантқа орындар болмады. Және IT мамандығына өте күзде түскісі келгендер болды. Сондықтан гранттардың бөлінуі әр кезеңіне қарай әртүрлі болады. Осы жағдайларды ескертсеңіздер. Және гранттың жаз кезінде қанша бөлінгені және күз кезінде қанша бөлінгенін біз бұлардың бәрін edu.kz сайты арқылы, өзіміздің негізгі сайтымыз, сонда admissions қабылдау комиссиясы, магистратура және докторантура бөлімдерінде үнемі жаңартып отырамыз. Оны біз енді оған уәде береміз, жаңартып отыруға осы сайтқа кіріп, жаз айында қанша грант бөлінгенін, күз айларында қанша грант бөлінгенін қарасаңыздар болады. Жауабыңызға рахмет, Динара ханым. Мында тағы да бір сұрақ қойылған екен, яғни бағаларға қатысты. Бағалар магистратураға қандай дейді? Жалпы бағалар магистратура қай факультет, қай мамандық екеніне байланысты әртүрлі бағалар белгіленген. Сізді қызықтыратын мамандыққа қатысты бағамен сол факультет деңгейінде сұрасаңыз болады, немесе біз сайтымыздан көруге болады. Динара ханым айтып өткендей, негізгі сайтымыз сол edu.kz. ол жерде магистратура деген тарап бар, сол тараптың ішіне кірсеңіздер қандай мамандықтар бар, төлем ақысы қандай деген сияқты ақпарат қамтылған, ақпарат алдыңғы жылғы сәйкес көрсетілген, алдыңғы жылғы академиялық жоспармен
бірақ ендігі жылға әлемде және жалпы орын алып жатқан мәселеге қатысты өзгеруі мүмкін. Сондықтан да қазір сіздерге нақты бұл сұраққа жауап өкінішке орай бере алмаймыз. Қазіргі жауап сол сайттағы көрсетілген бағалар болады. Сұрақтарған сабақ бойынша. Мұнда келесі тағы бір сұрақ қойылған екен. Линк TFL-ге линк сұрап жатыр, яғни сілтемені. Сілтеме жоғары жақта. Егер чатты жоғарыға көтерсеңіздер, Education and Humanities деген жазылып тұр, Faculty of Education and Humanities, сол факультеттің ішінде ол бағдарлама жалпы, Two Foreign Languages. Соны сіз өзіңізге көшіріп алсаңыз болады, қазір келесі секцияда ары қарай толығырақ сол факультеттің мұғалімдерінен, магистратура директорынан тікелей бүгін сұрау мүмкіндігі болады. Және алдағы уақытта да сол контакттар арқылы сіздермен байланыста болады. Факультеттің директоры. Алпа, сұрақтарыңызға рахмет. Егер тағы да сұрақтар болса, сіздер ашық қоюларыңызды сұраймыз. У меня overall IELTS 5,5. Я могу его продолжить и не сдавать тест по английскому. Ағылшын тілден IELTS сертификатыңыз 2 жылдан аспаған болса, және қай мамандыққа тапсыратыныңа байланысты, бұл нәрсе қаралатын болады. Яғни инженерлік факультетте бұл жеткілікті болу мүмкін, ал гуманитарлық бағыттарға төмен болу мүмкін. Оны сіз толығырақ факультеттің сондай жауапты кісінен алдағы уақытта келесі секцияда сұрасаңыз болады. Бұл жерде олар толық презентация көрсетеді және осындай сұрақтарға спецификалық жауап беретін болады. Тағы сұрақ келіп түскен екен Азамат деген кісіден. Можно ли обучаться в онлайн формате? Қазіргі уақытта бізде ұстанып отырған сондай бағытымыз пандемияны ескеріп және адамдардың уақыттарын, яғни көптеген біздің магистранттар, жұмыс жасап жатқан кісілер, жұмыспен оқуды байланыстырып, қазіргі заманда енді сондай екі бағытты бірге алып жүру, ол бір үйреншікті жағдайға айналды. Сондықтан бізде қазіргі уақытта онлайн жасалып жатыр сондай магистратура бағдарламалары. Дегенмен біздің инфрақұрылымды, техникалық, яғни университеттің кампустағы кітапхана, технопарк, біздің қаржылық ұйымдармен құрған институтымызды, яғни Халық Академия деген сияқты, қолдануға сіздердің толық құқықтарыңыз болады. Сонымен қатар факультеттегі оқуды сезініп, қайта бір студент халқына еніп, сіздерге ыңғайлы болу үшін қазіргі уақытта сондай магистратура бағдарламасы басталмай тұрып, сондай буткемп ұйымдастырылуы қарастырылып жатыр. Education-ге линк жіберсеңіз де тағы болды, сіздің өтінішіңіз орындалады. Қазір біздің комментарий бөлігінде Education-ге линкпен тағы да бөлісетін боламыз. Бөлісілді. Марал ханым, сен боласың. Керемет, егер тағы да сіздерде сұрақтар болатын болса, біз қуана жауап береміз. Егер сұрақтарыңыз болмаса, енді бұдан әрі сұрақтарды факультеттерге қойларыңыз келсе, факультеттерге сілтеме арқылы өтсеңіздер болады. Дегенмен егер сұрақтарыңыз болса, біз қуана жауап береміз. Сондықтан ашық болыңыздар. Кімде бизнес школаға сондай оқуға ниеті бар, немесе сұрақтары бар болатын болса, олар осы неде қала берсін сілтемеде. Осы сілтемеде мені ұрыма әріптесім, бизнес мектебінің директоры Гауһар ханым сөзді жалғастыратын болады. Тағы да сіздерге ескеріп кеткім келетін жағдай, бүгінгі эфиріміз прямой эфир жүргізіліп жатыр қазіргі уақытта YouTube-та. Ол нәрсе жазылатын болады толығымен, және сіздердің сондай достарыңыз немесе бірге оқығыңыз келетін әріптестеріңіз болатын болса, бүгін әртүрлі себептермен кездесуімізге қатыса алмаған, олар бізді осы іс шараның жазбасын бейнесін, яғни YouTube-тан көре алатын болады. Ол жазбамен де сіздердің электронды адрестеріңізге бөлісетін боламыз. Назарларыңызға рахмет. Онда сұрақ болса, сіздерде басқа сұрақтар жоқ болса, онда факультеттерге
сөз беріп, менің орныма сөзде қазір бизнес мектебінің директоры Гауһар ханым жалғастыратын болады. Ал сіздер өздеріңізге қызық болған факультеттерге сілтеме арқылы өтсеңіздер болады. Уважаемые участники, еще раз, кого интересует именно специальности по магистратуре бизнес-школы, оставайтесь здесь. Кого интересуют другие факультеты, пожалуйста, пройдите по ссылкам. Сейчас я расскажу вам про... У нас есть 4 на сегодняшний день программы: экономика, менеджмент, финансовые технологии. И у нас новая программа открылась буквально вот недавно. Называется Management in Health, Management в здравоохранении. Она двухдипломная программа, то есть если у вас есть знакомые или вы сами, кто хочет пройти эту программу, Management in Health тоже можете, уже можно поступать в этом году. И это двухдипломная, как я уже сказала, программа, совместная с университетом Асфендиарова, медицинским университетом. И давайте начнем, да? Я бы хотела начать с программы менеджмент. Менеджмент у нас мастер, это у нас с педагогическим направлением, то есть два года. И то есть в чем отличие? Вот у меня спрашивают отличие программы одногодичного и двухгодичного. Может, не все знают. Значит, те программы, которые одногодичные профильного направления, педагогического направления, которые 2 года, если вы заметили, вот здесь вот, где написано дисциплины, да, с левой стороны, там есть дисциплины, которые, вот, к примеру, pedagogical practice, да, к примеру, то есть вас готовят также быть педагогами, то есть вы по окончанию университета этой программы можете преподавать, у вас есть такое право. И вы нарабатываете определенные знания и навыки для того, чтобы преподавать. Профильного направления, они всего там год вы учитесь, но уже там нет тех дисциплин, которые готовят вас именно к быть педагогами или там преподавать. Вы можете посмотреть здесь буквально вот это вот, это у нас все практические дисциплины, которые у нас будут на этой программе. Можете также посмотреть, какие результаты вы должны получить по завершению программы. Мы, конечно, стараемся отслеживать все основные тренды, да, и стараемся соответствовать рынку труда. Мы изучаем, какие предметы сейчас актуальны на данный момент, и каждый год мы его, конечно, обновляем. А следующий, так, сейчас минутку. Также у нас есть экономика, тоже она двухгодичная, и здесь также вы можете увидеть те специальности, которые будут вам преподавать, если вы поступите к нам. Кто-то спрашивал по оплате. То есть по оплате у нас на сегодняшний день, как уже до этого сказал Альберт Мурза, то есть ситуация, конечно, может поменяться, но вот на сегодняшний день оплата у нас на вот в специальности экономика и менеджмент у нас 570 тысяч тенге за семестр. Это за семестр. Ну, также будут выделяться гранты, конечно, то есть это уже... Я бы хотела посмотреть, к нам также сегодня подключится, буквально через минут 10, подключится с преподавательского состава, к нам подключится гости, также с индустрии, и мы бы, я думаю, также будет интересно послушать выпускника нашего ЗДУ, поэтому у нас вот намечается еще послушать своих гостей. Также я рассказывала, что у нас
есть предмет, ой, специальность финансовые технологии. Он также идет, он идет три семестра на профильном направлении, три семестра. И здесь такие вот специальности, можете посмотреть. Конечно, это все актуальны у нас. То есть к чему мы готовим? Мы готовим студентов для того, чтобы вы могли, использовать все IT-технологии в финансовой сфере. Да? То есть на, вот на, в этом году у нас, к примеру, учится группа людей с банком. Да? Те, кто работает вот именно в финансовой сфере и которым нужны именно вот эти IT-знания, использование IT-инструментов в финансах. Так, также по стоимости здесь на сегодняшний день у нас на финтех 540 тысяч тенге за семестр. Это я рассказываю, потому что был вопрос, сколько стоит. Так, если у вас есть вопросы, я бы хотела на них ответить. Будут ли вопросы? Да, есть еще такое условие, то есть ко мне звонят, буквально звонят, спрашивают, там, допустим, если я учился там на вообще не связано у меня ни с экономикой, ни с менеджментом, а я вот не с финансами, вот я бы хотел поступить на химтех, но я, допустим, обучаю, это, имею образование, вообще медик, да, работаю в медицинской сфере, по образованию медик. Да, есть пререквизиты, которые нужно будет пройти, то есть, может быть, кто-то захочет поменять сферу деятельности, да, то есть, ну, работал человек всю жизнь медиком, ну, захотел быть финтехом, ну, почему бы нет, да, может быть, у человека есть большой интерес. Нужно сдавать пререквизиты. Какие пререквизиты? На сайте эта информация есть. Это в основном статистика и два предмета статистика и должны быть основы финансового менеджмента. А, как можно вопрос посмотреть, пожалуйста, я бы хотела посмотреть, если вопросы. Вы можете подключаться и смотреть, и говорить, задавать вопросы напрямую, либо написать. Вопросов нету, да? Презентация тут уже у нас гость хотел поконкретнее рассказать именно по финтех, именно преподаватели с факультета финтех более подробно сказать, что, о чем они будут, ну, так более подробно, да, все-таки преподаватель, который доктор наук и который преподает именно вот на это. И так, ну, к примеру. Что еще? И вот я бы хотела услышать, есть ли вообще вопросы какие-нибудь. На MBA, значит, если для вот я рассказывала, что у нас есть MBA менеджмент здравоохранения, то есть оно туда, конечно, не надо сдавать КТ, то есть оно к этому не привязано, КТ вы не сдаете, тестирование комплекса не сдаете, вы просто сдаете тот перечень документов, который у вас требуется. Также возможно будет также финансовые технологии MBA, возможно, сейчас пока только магистратура, возможно, будет MBA, то есть сами MBA или MBA вы сдаете документы без прохождения комплексного тестирования, просто перечень документов, которые будут указаны тоже на сайте, ну и на Инстаграме СДУ тоже мы будем делать анонсы. Если есть вопросы, вопросов нету. Вопросов нету. А так я могу посмотреть. Гаухар ханым, есть вопросы, да? в чат. Люди пишут, ребята пишут в чат по поводу, да? Ну, я не знаю, вам можно ли это задавать эти вопросы или нет, но они просто есть здесь написаны. Скорее всего, я их задам. То есть, смотрите, давай. Первый спрашивает человек. У меня IELTS 5,5, разница всего 0,5. Не сможете рассмотреть никак. То есть, сколько, это, скорее всего, вопрос по поступлению, но вы, я думаю, владеете, да, информацией по этому поводу. Для поступления на финтех, каков пороговый балл по IELTS-у, сколько баллов должно быть по IELTS-у для поступления без сдачи языкового экзамена?
Ага, так, по финтеху, по сдаче в прошлом году мы сдавали, да? Мы видим, а вообще риск. Давайте мы этот вопрос мы напишем точно, потому что она спрашивает, там у нее 0,5 баллов хватает, хватает, можно ли или нет, поэтому я этот вопрос, наверное, все-таки уточню. Ну, хорошо. Раз не хватает, значит, нужно спросить. На MBA программы IELTS не нужен. Значит, на MBA Management and Health он у нас будет проводиться на русском, на казахском языках, не на английском. Все остальные предметы, ой, все остальные специальности проходят у нас на английском языке. Обучение получается на английском. Гохарханам, следующий вопрос по поводу, ну, такой насущный вопрос по окуак сатурал айталасызба. То есть, да. Сколько будет стоить программы, есть ли на них, рассматриваются ли на них государственные гранты. То есть, я просто разбираю наш чат, и там вот вижу вопросы, их задаю вам. Ребят, если еще будут вопросы, в чат задавать или напрямую. Да, пишите. Насчет грантов будет известно уже позже, я сейчас не могу ответить. Полана Динараханам, вот предыдущий спикер, она писала, сколько грантов было распределено прямо по специальности по прошлому году. Как будет в этом году, неизвестно. Сейчас не могу сказать. На финтех обычно гранты выделяются на специальности педагогического направления. Поэтому финтех у нас не педагогическое направление, и сюда, скорее всего, ну, грантов можно не ожидать. Менеджмент экономика, да. MBA Management and Health тоже грантов не будет, MBA и MBA гранты не выделяются, и поэтому там грантов... А вы можете рассказать подробнее о разнице, как вы говорите, педагогического направления и непедагогического, как оно называется, профессионального направления? Разница в чем? Еще раз в том, что, во-первых, вы учитесь на педагогическом, если это специальность педагогического направления, вы учитесь дольше. То есть, если профильное направление – это год, то педагогическое – это там 4 семестра, а там 2 семестра. Да? 4 семестра, и их готовят обучать. То есть, есть там дисциплины, я вот до этого показывала, которые дают знания и навыки, как обучать, да? Как быть педагогом. То есть, вы можете этот предмет потом дальше, не знаю, в университетах или еще где-то, вы можете его преподавать. То есть, в этом основная разница. То есть, ну и кредитов, соответственно, больше в педагогическом направлении, так как больше дисциплин и дольше она проходит. 2 года, ну, 4 семестра. Спасибо. Хочется отметить, что, ребята, по-моему, уже многие переключились, да, потому что у нас вот специальности журналистика, инженерный факультет, мы хотим напомнить, педагогический факультет, они по разным ссылкам дают более детальную информацию. Ребята, сейчас к нам подключатся работодатели, то есть люди, у которых мы будем проходить практику, да, Гохархан, если я не ошибаюсь. Да, да. Давайте их подождем, или вы, да, вы с ними свяжитесь, чтобы они, потому что... По-моему, Бекжан Мутанов он был, просто нужно было ему напомнить на 3 часа еще раз, потому что он расскажет поподробнее о программе Финтех. Ребята, feel free, пожалуйста, подключайтесь, задавайте вопросы, мы будем очень-очень рады. Вопросы с... Да, Дильназ задает вопрос. Да, Дильназ, вы можете уже выйти отсюда и перейти по ссылке на свой факультет. Это тоже приложение WebEx. Если вам не понятно, на какой факультет вам именно идти, напишите специальность, мы вас сориентируем сейчас здесь. Мы пока связаны с спикером, да? Да, сейчас мы буквально, да, я сейчас они подключатся буквально пару минут. Если еще есть вопросы, пожалуйста. У нас преподавательский состав, давайте немножко скажу. У нас преподавательский состав – это наши отечественные. Есть также и зарубежные преподаватели из зарубежных вузов. Ну, естественно, есть требования к преподаванию магистерским и докторским программам.
для магистрских докторских программ, соответственно, сняли сертификат. Сейчас да, сейчас к нам должен подключиться Зингали Агай, он у нас как раз доктор наук, обучался за рубежом, в Штатах, и ладно, минуточку, давайте подождем. Если вы хотите более подробно узнать, какие программы будут. Он у нас преподает в Синтех. Пару предметов он преподает. Он бы хотел более подробно рассказать. Так, если вопросов нет, то...
Да. Да, у нас произошел сбой, поэтому у нас в гостях. Здравствуйте. Здравствуйте, Гидан. У нас записывается сейчас это на YouTube, поэтому у тех участников, кто сейчас отключился, у них будет возможность еще посмотреть через YouTube нашего канала. Я бы сейчас хотела дать слово Бекжан Мырза. Бекжан Мырза у нас заместитель руководителя Астана Хаб МФЦ. Если можно, пожалуйста... Теххаб МФЦ. И... Так, мне кажется, немножко зависло, да? Меня слышно, видно? Да, мне пишут, что, в принципе, меня слышно, видно. Да, давайте, наверное, я еще раз представлюсь. Меня зовут Бекжан Мутанов. Являюсь заместителем генерального директора TechHub. Ранее мы назывались FinTechHub. Как МФЦ у нас была основная задача, одна из основных задач развития – это финансовые технологии наравне с управлением активами, это, там, частный банкинг, исламские финансы, зеленые финансы. И непосредственно это финансовые технологии. Мы, так, мне тут сообщают, что приостановили вещание.
Айтайыншы. Саламатсыздар ма? Я мына өкінішке орай қазір университетімізде не болатыр. Интернетке байланысты қосыла алмай жатыр ау деймін. Кішкене сабыр сақтауларыңыз өтінем. Мен естіп тұрсыздар ма? Саламатсыздар ма? Мен естіп тұрсыздар ма? Естіп тұрғандар бар ма? Mm-hmm.